Ассаламу алейкум, тікелей эфирде түскі жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы және сурд аудармада Самал Жантемір. Биыл 9 айда негізгі капиталға салынған инвестициялардың жалпы көлемі 7,5 триллион теңгеге тең болды. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 21,6%-ға артық. Бүгін үкімет еліміздегі инвестициялық ахуалды жақсарту бойынша атқарылып жатқан шаралар легі сөз болды. Өсім негізінен тау-кен және өңдеу өнеркәсібі мен құрылыс саласына тиесілі. Ал өңірлер бойынша саралайтын болсақ, көшбасшысында Шымкент, Атырау, Қарағанды облысы тұр. Дегенмен қарқында бәсендетіп алған аймақтар да бар. Инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбектің баяндауынша Алматы мен Жамбыл Түркістан облысында өсім айтарлықтай төмендеген. Биыл елімізде құны 1 миллиард доллар болатын 8 жоба іске асырылуда. Олардың қатарында неміс компаниясының техникалық газ өндіру жобасы, голландиялық картоп өндіру фирмасы және бельгиялық сапалы әк өндіру жобалары бар. Құны 9,2 миллиард доллар болатын тағы 22 жоба пысықталуда. Шығыс Қазақстанда ішкі сауда айналымы осы жылдың алғашқы 8 айында 1 миллиард 700 миллион долларды құраған. Өңірдегі өндіріс орындары өнімнің шетел нарығына шығуы көлемінде артып келе жатыр. Атап айтқанда, отандық авто өндіріс саласының тауарлары Түркіменстан, Қырғызстан, Қытай сынды елдерге сатылуда. Мәселен, аспан асты еліне Өскеменнен шығарылған 1000-нан астам автокөлік аттандырылды. Облыс орталығындағы сорғы және ілмекті жабдықтар шығарумен айналысатын кәсіпорында көрші елдермен іскерлік байланысты күшейтуге мүдделі. Сондықтан алыс жақын шет мемлекеттермен бизнес әріптестік орнатудың алғашқы амалдарын жасауда. Бұл ірі инжинирингтік компания бүгінде өз өнімдерін Өзбекстанға ұсынып көрмек. В Узбекистане там есть государственные программы по водоснабжению. Өзбекстанда сумен қамтамасыз ету бойынша мемлекеттік бағдарлама бар. Ал біз реттегіш жабдықтар мен сорғы құралдарын шығарамыз. Сондықтан көрші елдің осы жобасына қатысып, өз өнімдерімізді ұсынбақпыз. Әзірге Ташкент су арнасымен кездесу жоспарланған. Сол жерде екі жақты тиімді келісім жасалады деген ойдамын. Елімізде пәтер иелері кооперативі құрылғалы тұрған үй коммуналдық шаруашылығы сапалы жұмыс көрсетпей келеді. Тұрғындар пәтер шығындарының қайта кетіп жатқандығынан бейхабар. Сондай-ақ жалпы ортақ тұрғын үйдің мүлкі мен бөлмелерін жекеменшік басқарушы компаниялар жалға беріп, немесе сатып жіберетін жағдайларда кездеседі. Бүгінде үкіметте қаралып жатқан тақырып дәл осы мәселелердің түйінін тарқатуға бағытталған. Өкімет тұрғын үйлерді тек қана жекеменшік иелерінің бақылауындағы коммерциялық емес ұйымдар басқаруы керек деген шешім қабылдады. Пәтер иелері бақылауға, кез келген мәліметті білуге, дауыс беруге, таңдауға толық құқықтары бар. Инвестициялар және даму министрлігінің хабарлауынша Қазақстанда 78 мыңға жуық тұрғын үй бар. Оның 2 мыңы апат жағдайда, ал 3 мыңы күрделі жөндеуден өткен, 20 мыңы жөндеу жұмыстарын талап етеді. Сондай-ақ 53 мың тұрғын үйдің сапасы орташа деңгейде. Жаһаннан бірер ақпар. Мексикаға Уилла дауылы жақындап қалды. Осыған орай елдің бірнеше штатында төтенше жағдай режимі жарияланды. Ауа райын бақылаушылардың сөзінше, ол өзімен бірге нөсер жауын мен су тасқынына келуі мүмкін. Кей өңірлерде сел жүруі қаупі бар. Ал желдің жылдамдығы сағатына 250 шақырымға жетеді. Бұған дейін елдің оңтүстігінде ойран салған Висенте тропикалық дауылынан 11 адамның қаза тапқаны хабарланған еді. Тоқтаусыз жауған жауын су тасқынына ұласып, Оахака штатында өзендер арнасынан асып кеткен. Салдарынан аймақта ғимараттар мен тұрғын үйлер су астында қалды. Ал Ұлыбританияда Біріккен Корольдіктің Еуропалық одақ құрамынан шығуына қатысты екінші референдум өткізілмейді. Ел премьер-министрі Тереза Мэй осылай деп мәлімдеді. Айтуынша, Брюссель мен Лондон солтүстік Ирландия мен шекара бойынша ортақ шешімге келе алмай отыр. Бірер күн бұрын Лондонда одақтан шығу туралы қайта референдум өткізуді талап еткен шеру өткен еді. Бейбіт шараға 700 мыңға жуық адам қатысқан. Ал өткен аптада Еуропа елдерінің басшылары арасында өткен саммит қорытындысы бойынша Лондон мен Брюссель келіссөздерді әлде жалғастыратыны белгілі болды. Жасалған жұмыстарды қорытындыла келе, Brexit туралы келісімнің 95% және оның нормативтік құжаттары келісілді. Көптеген сұрақтың жауабы табылды, тек маңызды бір мәселені шешу ғана қалды. Өткен аптада айтқанымдай, Брюссельдің бастапқы ұсынысын қабылдай алмаймыз. Өйткені бұл Ирландия теңізі бойынша кеден шекарасын құру және Ұлыбритания тұтастығын бұзу дегенді білдіреді. Перудың солтүстігіндегі Чан-Чан кешенінде ежелгі ағаш мүсіндер табылды.
Мамандардың айтуынша, скульптуралары осыдан 800 жыл бұрын пайда болған. Бұл мүсіндер өңірде табылған ең ежелгі заттар. Олардың ұзындығы 70 сантиметр. Зерттеу жұмыстары кезінде 20-ға жуық жәдігердің жақсы күйде сақталғаны анықталды. Ал кей фигуралардың қол аяқтары бастар жоқ, билік өкілдерінің хабарлауынша, мүсіндер салтанатты алаңның кіреберісінде орналасқан болуы мүмкін. Ел жаңалықтарына ойсамыз, Жамбыл облысының Қордай ауданында көкөніспен бірге балықты да өсіруге арналған заманауи жылжай салынып жатыр. Бұл жобаға оңтүстік кореялық компания 2,5 миллион доллар инвестиция салуға дайын. Нысанның ерекшелігі салат жапырақтарымен қатар балық өсіруге болады. Суару технологиясының барлығы компьютер арқылы бақыланатын кешеннің құрылыс жұмыстары биыл 1990 айында аяқталады. Облыста бұдан өзге 32 гектар аумаққа 211 жылжай салынған. Биылға жарты жылдықта оның 18 гектарына көкөніс егіліп, 2000 тоннадан астам өнім жиналған. Бұл өңір халқының ішкі сұранысының 70%-ке дейін қамтамасыз етуге жетеді. Негізінде бұл жерде жылына сол 400 тоннадан астам жағы салат өндірілсе, сонымен қоса сол 40 тоннаның маңайында қосымша жағыдай балық та өндірілетін болады. Бұның ең бір жақсы заманауи жағы технологиямен органикалық таза өнім. Ол деген бүкіл жер жүзінде үлкен сұранысқа ие. Жалпы жер жүзі бізді Қазақстанда осы органикалық таза өнім өндіреп деген сондай қызығушылықпен жан жақтағы мемлекеттер қарайды бізге. Маңғыстау облысындағы Жаңа Өзен қаласында түрлі түсті киіп киініп билеп тұратын үлкен субұрқақ іске қосылды. Бұл жергілікті үш жігіттің шаһардың 50 жылдығына арнаған тартуы. Құрылысқа 47 миллион теңге жұмсалған, субұрқақтың аумағы кең, ұзындығы 70, ені 25 метрді алып жатыр. Екі қапталына қола түстес түрлі мүсіндер қойылған. Енді субұрқақ бой көтерген тәуелсіздік алаңы қала тұрғындарының ең көп жиналатын орнына айналмақ. Субұрқақ қолданысқа беріліп жатыр, өте керемет. Жаздың күні балаларымыз осы Жаңаөзен қаласының тұрғындары осы жерде жаңағы балаларын ойнатып серуендер жасайды. Бұны ары қарай осы бір жақсылықты ары қарай жаңағы көркейтіп сәулелендіріп әсерлендіріп жатырған осы бір субұрқақ қала үшін керемет жаңалық болып жатыр. Бүгін Қазақ телевизиясы тарихындағы айтулы күн. Осыдан тура 23 жыл бұрын 1995 жылдың 23 қазанында хабар арнасы құрылып, алғашқы эфирін таратты. Жас арна халықтың көкейінде жүрген күрделі мәселелерді айтып, өзекті тақырыптарды қаузады. Хабар аз уақыттың ішінде кең аудиториясында жинап үлгерді. Эфирге саяси қоғамдық бағдарламалардан бөлік түрлі музыкалық ток-шоулар да шығарылды. Қазір хабар агенттігі отандық кино туындылар көрсететін ел арна тәулік бойы жаңалық тарататын хабар 24, халықаралық ақпарат беретін Қазақ ТВ және саяси қоғамдық жаңалық беретін хабар сынды 4 телеарнадан тұратын үлкен теле отбасыға айналды. Агенттік бүгінде Азия тынық мұхиттық хабар тарату одағына мүше. Бұдан өзге хабар арнасы Junior Eurovision 2018 халықаралық ән байқауының ұлттық іріктеуін жүргізді. Тағы биыл көрермендерін жаңа маусымда қуантып, өзекті мәселелер талқыланатын онлайн бағдарламасы. Зерде интеллектуалды шоу мен топ жарған музыкалық бағдарламаларын көгілдір экранға шығарды. Түскі жаңалықтарымыз осымен тәмәм. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Жүздескенше, ағайын.